Бүгін сіздің ғажайып өзіңіздің потенциалыңызды ашатын медитацияға қош келдіңіз. Бұл жерде сіз өзіңіздің қорқыныш уайымдарыңыздан арыласыз. Дәл қазір жақсылап жайғасып орналасып, көздеріңізді жұмып, денеңізді бос ұстаңыз. Арқаңызды тік ұстап, қолдарыңызды тізелеріңіздің үстіне қойыңыз. Енді мұрнымызбен ауаны жұтып, төбемізге, миға дейін апарамыз. Көздеріміздің қарашықтарын төбеге дейін көтереміз. Көзіміз жұмық болу керек. Енді ауаны сол мида 5 секундқа дейін ұстаймыз. 1, 2, 3, 4, 5. Енді осы ауаны аузыңыз арқылы түгелдей шығарып тастаймыз. Тағы да қайталаймыз. Мұрнымызбен ауаны жұтып, төбемізге, миға дейін апарамыз. Көздеріміздің қарашығын да төбеге дейін көтереміз. Көздеріміз жұмық. Енді осы ауаны төбемізде, мида 5 секунд ұстаймыз. 1, 2, 3, 4, 5. Енді осы ауаны түгелдей ауызымыз арқылы шығарып тастаймыз. Мұрнымызбен ауаны жұта отырып, әлемдегі керемет махаббатты, тап-таза энергияны бойыңызға жіберіңіз. Аузыңызбен ауаны шығарған кезде сонымен бірге ішіңіздегі жиналған уайым, қорқынышты шығарып тастаңыз. Тағы да қайталаймыз. Мұрныңызбен ауаны жұта отырып, әлемдегі керемет махаббатты, тап-таза энергияны бойыңызға жіберіңіз. Және осыны елестетіңіз. Ауамен бірге осы ішіңіздегі барлық уайым, қорқынышты шығарып тастаңыз. Жұтқан ауамен бірге керемет хош иісті гүлдерді иіскегендей сезімде болыңыз. Ол хош иіс сіздің барлық клеткаларыңызға тарауда. Ауызыңыз арқылы ауамен бірге бар шаршағаныңызды шығарыңыз. Көбінесе сіз өмірде біреудің стресс, уайымын ойлап жүресіз. Көбінесе сіз өмірде біреудің қорқынышын ойлап, уайымдап жүресіз. Ол жаныңыздағы адамдардың болсын, әлеуметтік желіден болсын. Бірақ оның сізге ешқандай қатысы жоқ. Сіздің басты мақсатыңыз ол өзіңіздің энергиялық өрісіңізді тазалықта ұстау. Сондықтан осы медитацияны күнде өзіңізге уақыт бөліп, жайғасып отырып жасауыңызға кеңес беремін. Шамалы осы күйде отырыңыз. Терең-терең дем алыңыз. Ешқайда асықпаңыз. Медитация біткен соң бірден тұрып кетпеңіз. Өйткені сіздің миға терең демалу арқасында жақсы ауа баруда. Қазір сіздің миыңыз фантазияға өте бейімді болып тұр. Сондықтан өзіңіздің армандарыңыз болса, асықпай отырып, ойлап, әдемі бояулармен елестетіңіз. Осындай керемет жағдайда тағы да 3-4 минут отырыңыз.